Құрметті ата-аналар, сіздермен бірге Үшарал қазақ гимназиясы және психологиялық қызмет көрсету бөлімі. Айғай-шусыз, қорқытусыз және бопсалаусыз балалармен сабақты дұрыс орындау. Көптеген жас болсын немесе тәжірибелі ата-аналарды қазіргі таңдағы қашықтықтан оқытуға байланысты баланың сабақ оқуы, үй тапсырмасын орындау сұрақтары біраз алаңдатуда. Сіздің жеке жүйеңіз қалыпты, ал балаңыз жаңа сабақты үйреніп, үй тапсырмасын орындағаннан қуаныш, өзіндік сенімділік сезімдерін сезіну үшін не істеу керек? Гимназия психологтары сіздер үшін біраз ұсыныстар дайындады. Оларды орындасаңыздар, үй жағдайында орын алуы мүмкін деген жағымсыз эмоциялардың алдын аласыз. Сонымен номер 1 ереже. Баланың сабақ оқитын кеңістігі, жұмыс орны. Баланың тәрбиесіндегі ең негізгі ереже ол тәртіп. Сонымен қатар оның жұмыс орнын ұйымдастыру. Балаңызға жұмыс кеңістігінде сабақ оқуды, білімді үйренуді әдетке айналдыруға үйретіңіз. Ол үйдегі баршаңызға ортақ үстел немесе орындық болуы мүмкін. Бірақ баланың жеке оқулықтары және жеке кеңсе құралдары болуы тиіс. Мұндай тәсілдің арқасында оқушы өзінің сабағына, білім алуына бұрынғыдан да көп жауапкершілікпен қарайтын болады. Номер 2 ереже. Ата-ананың тәртібі және тайм-аут. Үй тапсырмасын орындауда уақытты сауатты пайдалану зор ықпал етеді. Әрине, баланы қашықтықтағы сабақ аяқтала салысымен үй тапсырмасын орындауға күштеп отырғызуға болмайды. Үй тапсырмасын орындау үшін 5 минуттық үзілістер мен уақытша ереже жазып, ыңғайлы жерге іліп қойыңыз. Себебі бала деген ересек адаммен салыстыратындай бірнеше сағат бойы үзіліссіз жұмыс атқаруға қабілеті толық қалыптаспаған тұлға болып табылады. Өзіңізде жұмыста арасында кофе, шай ішіп, күшіңізді жинақтайсыз ғой. Номер 3 ереже. Алдымен сүйікті пәндері. Түсінсеңіз, бұл психология. Жағымды көңіл-күй барлық адамдарды энергиямен, күш-жігермен қуаттандырады. Егер де балаңыз түрлі мысалдар мен есептеулерді шешуді жақсы көрсе, оған тапсырманы орындағаннан қуаныш сезімін алуын бақылаңыз. Балаңыздың дамуына бұрынғыдан да көбірек көңіл бөліңіз. Номер 4 ереже. Үй тапсырмасын орындауда балаңызға көмектесіңіз. Бала үшін орындау емес, тек жай ғана көмек беру. Балаға сәл ғана дұрыс ойлауына түрткі беретін немесе мардымды кеңес айтатын тәлімгер ұстазы ол ата-ана. Балалар өз бетінше шешім қабылдауды үйренуі қажет. Бақылаушы болыңыз, төзімділік сақтап бағыттаңыз. Сонда балаңыздың өзі-ақ жаңалық ашады. Номер 5 ереже. Балаға айғайлау қауіпті ме? Истерика ешқашан жақсылыққа әкелмейді. Өтінеміз, өзіңізді байыпты ұстап, балаға қатты дауыс көтермеңіз. Егер де үй тапсырмасын орындауда тығырыққа тірелсеңіздер, ал эмоцияңызды ұстау қиындық тудырса, қалыс қалдырыңыз. Жалпы айтқанда, айналадағы жағдайды өзгертіңіз. Номер 6 ереже. Балаларды мақтаңыз. Әрбір сабақ оқыған уақытта бала жаңа білім үйренеді. Оны өлең жолдарын жаттағаны үшін, жақсы бағалау алғаны үшін, бір жағдайда сыныптасына қашықтықтан болсын, көмектескені үшін қарапайым мақтау айтыңыз. Есіңізге салуды жөн көреміз. Бала ол ата-ананың айнасы. Әрбір сөзіңіз, іс-әрекет немесе жан сезіміңіз жас тұлғаны қалыптастыруға әсерін тигізері сөзсіз анық.
ата-ана, қашықтықтан білім алу кезеңінде сіздерге тек сәттілік пен төзімділік тілейміз.